тыңдармандар, бүгін біз адам мүмкіндігі фантастика ма, әлде ғылым ба деген қызықты тақырып талқылайтын боламыз. Сәлем. Бұл тақырып шынымен ойландырады. Себебі бұрын мүмкін емес деп санаған нәрселер қазір шындыққа айналып жатыр. Дұрыс айтасың, мысалы, адамдардың ғарышқа ұшуы немесе айға баруы бұрын тек фантастика болған. Ал технологияның дамуы арқылы бұл қалыпты жағдайға айналды. Себебі жасанды интеллект пен роботтар адам өмірін жеңілдетіп отыр. Кейбір роботтар адам өмірін жеңілдетіп қана қоймай, олардың орнын басып жатыр. Ал қазір технологияның дамуы арқылы бұл қалыпты жағдайға айналды. Себебі жасанды интеллект пен роботтар адам өмірін арттырып. Кейбір роботтар адам өмірін жеңілдетіп қана қоймай, олардың орнын басып жатыр. Сонымен қатар медицинада үлкен жетістіктер бар. Себебі бұрын емделмейтін ауруларды қазір емдеуге мүмкіндік бар. Дегенмен әлі фантастика болып саналатын нәрселер бар. Мысалы, уақыт машинасы немесе адамдардың басқа планетада өмір сүруі. Бірақ болашақта ол да мүмкін болуы ғажап емес. Өйткені ғылым күн сайын дамып келе жатыр. Менің ойымша адам мүмкіндігі шексіз, себебі бүгінгі қиял ертеңгі шындық. Келісемін. Ең бастысы іздену мен еңбек. Сонда ғана адам үлкен жетістіктерге жетеді. Қорытындылай келе, адам мүмкіндігі тек фантастика емес, ол ғылыммен тығыз байланысты. Ғылым дамыған сайын адамның мүмкіндігі кеңейе береді. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше.